30 жылдан артық жөндеу көрмеген медициналық нысанға былтыр күрделі қалпына келтіру жұмыстары жүргізілді. Енді ғимараттың іші кең әрі жарық. 9 бөлімшеге жаңа қондырғылар алынып, медициналық көмекті одан әрі сапалы көрсетуге толық мүмкіндік бар. Бүгінде орталық 70 мыңнан аса ем алушыға қызмет көрсетуге қауқарлы. Наша поликлиника. Біздің емханамыз 4 қабаттан тұрады және қасымызда 2 қабатты педиатрия бөлімшеміз бар. Қазіргі уақытта негізгі корпуста тұрмыз. Мұнда тұрғындарға диагностика жасалады, түрлі сараптама алынып, зертханаға жібереміз. Бүгінгі күні екпе алу жұмыстары да қарқынды жүруде. Бірнеше вакцинациялау пункттері жұмыс істейді. Емханада 70 білікті дәрігер және 452 орта медициналық персонал еңбек етеді. Әр бөлімше кестеге сай жұмыс істейді. Күрделі жөндеуден соң оңалту бөлімшесінің медициналық қызмет көрсету түрлері көбейді. Мәселен, массаж, емдік сауықтыру залдарына жаңа қондырғылар орнатылған. Қазіргі уақытта физиотерапия емін алуға 175 адам келіп жүр. Бөлімше кешкі 5-ке дейін жұмыс істейді. Ал массажға 18 ем алушы келеді. Ота жасалғаннан соң науқастардың денсаулығын қайта қалпына келтіру кезінде қолданатын аппараттарымыз бар. Травматология, неврология да кеңінен қолданылады. Сондай-ақ суасты гидромассажы, яғни сумен емдеу технологиясы кеңінен қолданылады. Бұлшық еттердің созылуын, сүйектердің сынуын, буындардың қабынуын су арқылы емдеуге мүмкіндік береді. Гидромассаж аяқ-қолға хирургиялық оталардан соң оңалту ретінде ұсынылады. Сонымен қоса омыртқадағы созылмалы ауруларды, ревматизм, артрит, артроздарды гидромассаж терапиясымен емдеуге болады. Гүлмира Аманбаева, Дастан Булатов, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.